Түрім ұқсас жаралса да қасқырмен, ит боп жүрмін кездерімнен ес білген. Иә, бұл ит өмір. Дау айтады оған кім? Ит өмірде өз ісіме адалмын, күзетемін түн ұйқымды төрт бөліп тұтастығын мына байтақ даламның. Атағыңды малданғанмен бұрынғы сен де итсің ғой. Кім біліп жүр құныңды? Өз иеңе өзің қарсы үресің, біреу құйса жуынды. Иттігіңе жоқ ешқандай таласым. Алып жүрсің соның әділ бағасын, басқа иттерден сенің артықшылығың сәл қаттырақ үресің, сондықтан да дарасың. Қанша қатты үрген сайын еңбегіңді еленіп, сонша тамақ табасың. Әттең, әттең ыдысыңа жуындыны кім құйса, соның иті боласың. Шәуілдейсің, ханға қарсы қорлана, жұртты айдайсың алаң жаққа зорлана. Мен арланмын, ел тынышын қорғаймын, ал сен болсаң, бұралқы итсің, айырмамыз сол ғана. Ит боп жүріп қане қандай сый қылдың, өз ордаңа өзің үріп күйдірдің, қаны таза қазақ итпін мен болсам, тәуелсіздік, тәңір берген тартуым, ал полицей күзетшісі халқымның. Қожайынға адалсың деп налисың, адалдық ол, әу бастан ақ мәрт ұғым. Ит атыма кір келтірді сендейлер, қауып алып өзін баққан егесінің балтырын. Алыс тұрсаң, қаһармансың, өжетсің, ал бетпе-бет кездескенде көжексің. Лыпылдайсың, ел басы аман болсын деп сенің қай бір сүйегіңнен сөз өтсін. Өз иеңе өзің адал болмасаң, өз қораңды өзің қори алмасаң, айтшы, кімге қажетсің? Сен секілді көрінгеннен дәметпей, мен секілді өз иеңе қызмет қып, өз үйіңде ас ішкенге не жетсін? Енді несін қарайлайсың шошынып, артың тұман, ал ертеңің бос үміт. Елді алдаған иттің бірі сен едің өткен жолы Қосановқа қосылып. Өмір күрес, кім жетіпті соңына? Өзің иттік жасапсың ау жолыңа, айтпақшы сен өткен жолы өзің айтып отырған сол иттердің түсіп едің қолына. 2 сағат өтпей жатып, 2 түрлі үрбең кіріп шығып төбеттердің торына. Батылдығың қайда қалды сол кезде, әлде бұл да ит болудың жолы ма? Тыным таппай, абалайсың енді кеп сол кездегі иттігіңнің сорына. Ал мен болсам, күзетемін елімді, күзетемін ел басқарған ерімді, өз үйіме, өз иеме адалмын, бүгіп тұрып қызмет қылам елімді. Ертең біздің бала Сатқындардың жуындысын ішетін таптатпаймын сендейлерге төрімді. Кең пейіл ғой, бірақ біздің қожайын өз күшігі өзін тістеп жатса, қылып жүреді көз айым. Кейде өзімде таң қаламын бұларды, бермейді деп неге түгел сазайын. Бір кездері иттің бәрі адал ет, сендер шығып болдық елге қара бет. Көрші үйдің қожайыны болғанда қыңсылатпай бәріңді, атып тастай салар еді. Шеттерінен асырынды күшіктер төбет бопты, бұлғайтұғын түшіптер. Тағы біреу құйып кетті жуынды, неге жатсың, бар, ішіп кел. Елді айтқансып өз пайдасы күйттелген, шарап ішіп шалқып жүрген джиптермен мен ұйықтамай күзетейін отанды, сен секілді опасы жоқ иттерден.